Сәлем достар. Бүгінгі кинотайымда 2000 жылы жарық көрген «Королевская битва» фильмі. Нанахара! Этот гад мой! Жаңа мыңжылдықтың басында мемлекеттер күйреп қалады. Сол кезде үлкендер шұғыл түрде білім беру жүйесін өзгерту үшін корольдік шайқас деген заң қабылдайды. Бұл үкімет ұйымдастырған өте қатыгез ойын. Оған мектеп оқушыларын күштеп қатыстырды. Балаларды бір аралға апарып тастайды. Сол жерде олар бір-бірін аяусыз өлтіруі керек. Қолдарына не түссе, соны қару ретінде қолданады. Аралдан тек бір ғана адам тірі қайтады. Сүйя Нанахара сол ойынға қатысатындардың бірі. Өйткені ойынға оның сыныбы таңдалған. Бірақ бұл құпия болған. Бір күні оларды автобусқа отырғызып, бір жаққа алып кетеді. Барлығы күліп қуанып отырған. Тек Нанахара ғана біртүрлі жағдайларды байқайды. Жолда олар әскери топтарды қайта-қайта көріп өтеді. Бір сәттен кейін Нанахара оянып кетеді, басқалардың бәрі ұйықтап жатқанын көреді. Ол құрбысы Нориконы тексермек болады, бірақ оны агент байқап қалып, тағы да ұйықтататын дәрі салады. Келесі рет Нанахара соңғы орынға келгенде ғана есін жинайды. Сол жерде ғимараттың жанына тікұшақ қонып, одан олардың бұрынғы мұғалімі Китано түседі. Барлығына отыруды бұйырады. Сосын оқушылармен амандасып, жаңа екі оқушымен таныстырады. Кавада мен Кирияма кейін олардан корольдік шайқас туралы естідіңдер ме деп сұрайды. Бұл ойында тек бір адам ғана тірі қалады. Жеңіске жетудің ешқандай ережесі жоқ, қалай жеңсең де өз еркің. Олардың сынып жетекшісі бұл ойынға қарсы болған. Сондықтан ол қазір тірі емес. Сарбаздар арнайы видео қосады. Онда оларды өте бақыттысыңдар деп құттықтайды. Себебі жылына тек бір сынып қана таңдалады. Сол сынып осы балалар. Ережесі өте қарапайым, оларды көлемі шамамен 10 шақырым болатын аралға апарып тастайды. Ол жерде басқа адамдар жоқ, бәрін алдын ала көшіріп жіберген. Китаноға оқушылардың әлі сөйлесіп отырғаны ұнамайды. Сол үшін ол ойыншылардың санын азайтады. Осталось 41 человек. Енді ғана олар бұл жағдайдың әзіл емес екенін түсінеді. Оқушылардың үрейін басу үшін сарбаздар араласып, оларды видеоны соңына дейін көруге мәжбүрлейді. Арал бірнеше аймаққа бөлінген. Әр 6 сағат сайын мұғалім қай аймақтарға баруға болмайтынын хабарлап отырады. Егер біреу тыйым салынған аймаққа кірсе, оның мойнындағы қарғыбау жарылып кетеді. Сол қарғыбаудың ішінде арнайы бақылау құрылғылары бар, сондықтан ешкім жүйені алдай алмайды. Егер біреу оны бұзуға тырысса, ол да бірден жарылысқа келеді. Китано бәріне түсінікті болу үшін Нобу арқылы қарғыбаудың қалай жұмыс істейтінін көрсетеді. Не подходите к нему. Нанахара ең жақын досы үшін кек алғысы келеді, бірақ басқа оқушылар оны тоқтатады. Ойында бір ғана маңызды ереже бар, ойын 3 күнге созылады. Егер осы уақыт ішінде жеңімпаз анықталмаса, бәрін бірдей өлтіреді. Китано кез келген сұрақ қоюға рұқсат береді. Мадавуки жеңген адамды үйіне қайтара ма деп сұрайды. Мұғалім әрине деп жауап береді. Ал Мимура неге дәл олар таңдалғанын сұрайды. Жауап қарапайым, жеребе арқылы. Содан кейін бөлмеге қажетті заттар әкелінеді. Су, тамақ, карта, компас, фонарик және ең бастысы қару. Бірақ қару әркімге әртүрлі түседі. Біреуге жақсысы, біреуге пайдасыз нәрсе. Әр оқушыға жеке нөмір беріледі. Кавада алдымен бір сөмкені алады, бірақ кейін ойын өзгертіп басқасын алғысы келеді. Китано қарсы болмай ауыстыруға рұқсат береді. Сыртқа шыққанда Нанахара мен Норико басқа оқушылардың бір-бірін өлтіре бастағанын көреді. Екеуі бір сәтте ойланбастан қашып кетеді. Бәрі тынышталған соң олар өз сөмкелерін тексереді. Нанахараға кәстрөлдің қақпағы түссе, Норикоға бинокль тиеді. Нанахара басқа достарын тауып, бірігуді қалайды. Бірақ Норико ешкімге сенбейді, тек Нанахараға ғана сенеді. Ал Нанахара оны қорғауға уәде береді. Ал Кириямаға пайдасыз, желпуш түскеніне қарамастан, ол басқа қару тауып алып, бір топ қатысушыны оңай жояды. Кейін керекті заттардың бәрін жинап кетіп қалады. Жаңа күн басталады. Тірі қалған ойыншылар саны 28 адам. Сағат 6-да Китано алғашқы хабарламасын беріп, қай уақыттарда қай аймақтарға баруға болмайтынын айтады. Нанахара мен Норико қауіпсіз аймақтарға қарай бара жатқанда жолда Окиға тап болады. Нанахара оған шабуыл жасағысы келмейді, бірақ Оки оларды ойыншылар санын азайтудың мүмкіндігі деп көреді. Араларында төбелес басталып, сол кезде Оки абайсызда өзі қаза табады. Сол сәтте ботаник пайда болады, бірақ оның ату шеберлігі өте нашар болғандықтан ол мүлде тигізе алмайды. Шу естіп Кавада жүгіріп келіп, ботаникті атып тастайды. Сосын ол Нанахара мен Норикодан қандай қарулары бар екенін сұрайды. Олардың қауіпті емес екенін түсінген соң, үшеуі бірге көмек сұраған дауыстарға қарай жүгіреді. Ол жақта бір жұп оқушы біз бұл ойынға қатысқымыз келмейді деп бірігуді ұсынады. Нанахара олармен кездескісі келеді, бірақ Кавада тоқтауды бұйырады.
Бір сәттен кейін Кирияма келіп, сол екі оқушыны бірден өлтіреді. Кирияманың жақын жерде екенін түсінген Кавада оларға тез қашуды бұйырады. Түскі уақытта Китано тағы да жаңа тыйым салынған аймақтарды хабарлайды. 17 часов F1. Қолынан жарақат алған Норика әлсіреп, әрі қарай жүре алмай қалады. Сол кезде Нанахара оны көтеріп, жақын маңдағы бір үйге әрең жеткізеді. Бірақ абайсызда сигнализацияны қосып алады. Бақтарына орай үйдің ішінде Кавада отырған болады. Ол Нориконың жарасын емдеп, үйден дәрі беріп көмектеседі. Нанахара неге оларға көмектесіп жатқанын түсінбейді, бірақ Каваданың өзі де нақты жауап бере алмайды. Аралдың басқа жағында бір топ жігіттер жиналған. Олардың қасына Сугимура келеді. Оның қолында ерекше қару бар, карта, онда барлық ойыншылардың орны белгіленген. Ол Тигуса деген қызды іздеп жүр. Бірақ ол бұл жерде жоқ екенін білген соң кетіп қалады. Жігіттер тобы жұмыс істеп тұрған генератор тауып алып, соның көмегімен ноутбукты іске қосады. Сол кезде бір оқушы олардың мойнындағы құрылғыда тыңдайтын микрофон бар екенін түсінеді. Сосын ноутбук арқылы жарылғыш зат жасауға қажетті нәрселерді атап шығады. Енді сол заттарды табу керек. Ал дәл осы уақытта Тигуса басқа бір ойыншыны өлтіреді. Бірақ ағаштың артында қолында тапаншасы бар Мицуко тұрған еді. Тигуса оған қарсы тұрып оқ атады. Сугимура оны ауыр жараланған күйінде тауып алады, бірақ ештеңе істеп көмектесе алмайды. Погибли девушки, номер 13, Тигуса Такако, осталось 21. Кавада шындықты ашып айтады. Ол бұл ойынға бұрында қатысқан және сол кезде жеңімпаз болған. Ол ойында бір қызды құтқарғысы келген, тіпті соның үшін өз досын өлтіруге мәжбүр болған. Екеуі бірге тірі қаламыз деп үміттенген, бірақ тірі қалатын бір ғана адам еді. Сол себепті әлгі қыз Кавадаға шабуыл жасайды, ал ол оны да өлтіруге мәжбүр болады. Сол кезде ол біреуге сенудің өте қиын екенін түсінеді. Бірақ бір нәрсені түсінбей қалады, қыздың сол сәттегі күлімсірегені нені білдіргенін. Нанахара оның қалай қайтадан осы ойынға түскенін түсінбейді. Кавада болса өзін әдейі қалдырып қайтадан қатыстыру үшін ұйымдастырғанын айтады. Яғни оны басқа ойыншыларды бір-біріне қарсы қою үшін қолданбақ болған. Сонымен қатар ол аралдан қалай қашуға болатынын біледі, бірақ оны ашып айта алмайды. Кавада Нанахараға Нориконы қорғау үшін қарумен оқ береді. Сол кезде алыстан Кирияманың оқ атқаны естіледі. Ол бұл ойынға өз еркімен қатысқан, тек көңіл көтеру үшін ойнайтын қатысушы. Кавада бұрынғы ойында да сондай адам болғанын айтады. Бір ойыншы бронежилет кигеніне қуанып жүреді, бірақ Кирияма оған қарсы катанасын қолданады. Кирияма Каваданың тобын байқап қалып, үйге қарай оқ жаудыра бастайды. Нанахара Кирияманы өзіне аудару үшін жүгіріп шығып, оның назарын басқа жаққа бұруға шешім қабылдайды. Соңында ол су астына жасырынып қалады. 2 күн. Нанахараны бір топ қыз құтқарып алады, бірақ олардың бірі оны танып қояды да, ол оны өлтіруі мүмкін деп ойлайды. Сол себепті ол оның тамағына оқ осып қояды. Алайда уды басқа бір қыз жеп қояды. Енді олар арасында сатқын бар деп күдіктеніп, бір-біріне сенбей қалады. Соның салдарынан ақырында өзара қақтығысып, бірін-бірі жоя бастайды. Осы уақытта Китаноға оның отбасы қоңырау шалады. Ол оларға қазір іс-сапарда жүргенін айтады, себебі шын мәнінде немен айналысып жүргенін жасырып отыр. Жаңбыр жауа бастайды. Норика Нанахараны іздеуге жүгіріп кетеді, бірақ жолда Мицукуға тап болады. Мицуку Нориканы мазақ етеді, өйткені оны 2 бала қорғайды. Кенеттен Норика қашып кетеді. Бұның бәрі артында тұрған Китаноның әсерінен болады. Сәл кейінірек осы жерге Нанахара да келеді. Китано оларға қолшатырын беріп, өзі кетіп қалады. Кирияма Мицукуды аңдып, оны жоюға тырысады. Мицуку өзін өлдім деп көрсетіп, оны күтпеген жерден шабуылдамақ болады. Бірақ оны бронежилет құтқарып қалады. Ал Мицуки аман қалмады. Осталось 7. Мимори бәрібір жүйені толық бұзып, бақылау ошейниктерін өшіріп тастайды. Бұған дейін мұндай жағдай болмағандықтан сарбаздар абдырап, дүрбелеңге түседі. Китано сабырмен электр қуатын өшіріп, сарбаздарға компьютерді қайта қосып көруді бұйырады. Осы кезде бір топ жігіт көлікке жарылғыш заттарды салып жатады. Олар орманда бір адамның силуетін байқап, оны Сидимура деп ойлайды, бірақ ол Кирияма болып шығады. Сол жерде атыс басталады. Мимори олардың енді тірі қалмайтынын түсінеді. Кириямадан достар үшін кек алу мақсатында ол бомбаны іске қосады. Соның өзінде Кирияма әлі тірі қалады, бірақ көзі көрмей қалады. Ол Каваданың қайта оқтап жатқан дыбысын естіп, оқ атады да оның иығына жарақат түсіреді. Бірақ Кавада абайсызда ошейникке тиіп кетіп, бомбаны іске қосып жібереді. Нәтижесінде ойында тек 3 адам ғана қалады. Кавада Нанахара мен Норикаға қару кезеп, оларға бұл уақыт бойы өзін сарбаздардың жағында болғандай көрсеткенін айтады. Конец игре. Китаноны артта қалдырып, аралдан кетіп бара жатыр. Жолда ол Калатрамен кездесіп, кейін бір ғимаратқа кіреді. Бірнеше минуттан соң тірі Нанахара мен Норико пайда болады. Китано бұған мүлде таң қалмайды. Тіпті оның Норико жеңет деген суреті де болған екен.
Барлық оқушылардың ішінде ол тек Нориканы ғана құрметтеп, оның тірі қалуын қалаған. Китано тапаншасын алып, оны өлтіруді бұйырады. Оқушылар оның бұйрығын орындайды. Сол сәтте Китано ол тапаншаның шын емес екенін көрсетеді. Ойын аяқталғанын түсінген қатысушылар ошейниктерін шешеді. Китаноның телефонына қоңырау түседі. Ол баяу тұрып диванға отырады. Отбасымен қысқа сөйлескеннен кейін телефонды сындырып, өз өмірін аяқтайды. Уақыт өте Нанахара мен Норика қалаға оралуға тырысады. Бірақ олар іздеуде жүргендіктен өмірлерінің қалған бөлігін жасырын түрде өткізуге мәжбүр болады. Осымен шолуымыз аяқталды. Шолуымыз ұнаған болса, лайк басып, арнаға тіркеліп алайық. Қызықты шолулар біздің арнада. Келесі кинотаймда кездескенше.